Ассалаумағалейкум, достар! Біз PUBG Mobile ойынын қайтадан бастадық. Мен осы қызықты сәттер деп бір видео арнадым сіздерге. Бұл қызықты сәттер: аэродроп үстіне түсіп қалған кез, мына кез мотоцикл үшінші этажға көтеріліп, өзімен өзі стенаның ортасына кіріп кеткен кездер, мынау самолетке ұқсайды, глушак екеуі сковородкамен. Ал сіздер мынаны көрдіңіздер ма? Екі аэродроп бір жерге құлап барады бірдей. Достар. Ал мына кезде мен Фаербен таптым. Не, үш фаербен Үш таптым. Фаербен. Ондай қызық емес енді, қызық емес болса да, енді бір көрсетейін дегенім. Атамыз, үш фаербен. Сіздер осындай тапқан болсаңыздар, комментарий Slow үш, ойнап үш жатырмыз. Фаербен бірдей тапқан болсаңыздар, комментарийға жазып кете жазыңыздар. Бұл фаерганды бір атын білмеймін, бір әйтеуір война болатын жерден тауып алдым. Тауып алсақ. Фаш болып жатқан еді, атсып үш фаерган жатыр, алдым да қаштым. Ой, бәрі атуға барсам, Бір машина бәрі бара жатқан. бәрі келді да талап тастады. Үш фаерган бірдей атқан, бәрі жеп қойды, бәрі келді да алып қойды. Мә, өлтіріп тастады. Біреуін атамын, екеуін атамын, өледі, үшіншісі. Ассалаумағалейкум, Ал ана достар. кезде Мен корректный скин алған үшінші кезде, скинді алдым. Мінекей. Мен бұл бұрында түсірген соң Коряк. ескі видео. Қазір мен коряктың менде қазір Мә, коряктың, юмпидің, қараңыздар. 598-дің, М416-ның, Көрейік ал. Түрін көрейік. Шлемнің, тағы қандай бар? Міне, бірінші М24-тікі. Міне, Бұл көрдіңіздер. Сосын менде пис Сосын пистиктікі бар. Бес скин ба, қанша? Менде Соның бәрін пистиктікі бар. алдым. Енді Пи 98 деген. Узискіні Мінекей. алып алсам болады. А, дровик қалып қойыпты, дровик Сосын бар. Соны алып үшінші алдым. скинін Енді алып узисін алдым. алу. Ол корякка. Сіздер о скиндерді ала алмай жүрсеңіздер, Коряк. мысалы, корякмен 300 адам өлтіру керек, 300 адам. Мә, қараңыздар. М4 500 адам, писікпен Базар жоқ, 300 ба, әдемі. 100 ба адам өлтіру Ә, керек. мынаны қараңыздар. Сіздерге қазір көрсетемін. Кар 98 К дейді. Міне, әдемі, иә, бір Мә, коряк. Әдемі екен. Өзім неткен ұнады. сұлулық мынау, айтыңдаршы. Міне, бірінші Ай, птичка тұратын нені басасыздар, былай тұтқыш тұрады, Базарына. басасыздар. Бар, бұл скиндерді алу үшін міне, Достижение кіресіз. мына птичка тұрғанына басасыздар. Так, достижение. Достижение. Сол писіктің суреті тұрған. Писіктің суреті тұрған басасыздар да, міне. Өйстіп шығады. Мен ана үшеуінкін алып саласың, менде жоқ Ол олар. ескі видео болған соң, Міне, менде узидікі өлтіру керек енді дровиктің менде. бар, бірақ дровикті Мысалы, мен оны узимен тағы 500 адам өлтірсеңіздер, жақында мынандай скин береді. түсірмеген видео Ол болғандықтан. мен 264 адам өлтіргенмін. Міне, мен Сосын узиткін дровик алып бар. алдым. Енді А, келесі скин дровиктің алып, дровиктікі болады узиткін менде. алу керек. Узилікті Бұл көп адам андай өлтірген әлі. скин болады. Win 94 деген. 300 адам өлтіру керек, мен Win 94 деген 279 ба, адам сондай өлтірдім. қой. Дровик. А, сосын тағы Осы көп жерлерге- скиндерді Міне, мен алу үшін, міне, шлемдікін де алып алдым. мынандай бар. Міне, Ескі видео болған легендарный соң бас әлі киім. алынбай тұр. Шлем. Ол үшін екі легендарный зат алу Неткен керек. әдемі, иә. Легендарный зат қай жақтан білу керек екен болса, Оған сіздер легендарный астына зат алу керек, шлем алу үшін розовый екі зат алу тұрған керек. заттарды аласыздар. Сумка алу үшін Сізде төрт зат аласыз. легендарный Өй, болып сіздерге береді. Розовый ма, қандай қазақша Так, білмеймін. өйстіп өйстіп қарай бересіздер. Осы жақтан не керек, осы жақтан Міне, қарайсыздар да, мысалға, миссияларды орындай бересіз. мынандай скиндер бар. Ай, Парашют, анау, мынау. сковородкадан көп Скиндерін миссиялар өйстіп орындап қарайсыздар. алуға Сезондардан болады. скин береді аппақша. Сезонда Сезон да өзгерген киім, сайын награда парашюттің өзгере береді. скині, мылтықтың скинін, самолеттің скинін береді. Осы Ой, награда бар ас мына. ас сондай көтерілу керек қой. Золото, золото деген қандай Мына жақта ас па? жоқ. Мысалы, Сөйтіп мен көтеріле бүтін алдым бересіздер. Мен осыдан, енді қазір киімін мынаны алсам аламын, одан кейін шалбарым Томпсонға мен скин береді. аяқ киімі бар менде. Өте әдемі, күшті. Сау болыңыздар, достар. Сіздерге қазір тағы көрсетемін. Міне, осы кезде бір қатып қалған адам от болса, ол Қалайсыз? жүріп жүріп касса ойланып ататын еді. Ей, Ол адамға сенімдімін, бірақ ол ойыннан шығып кеткен. Мама Амансың шақырған ба? ба, әлде сет таппаған ма, білмеймін. Әйтеуір бұл адам көрген тұғын, машина айдап кетіп Ей, не барады да, болды, осы жаққа братишка? қарай бір аттым, Ей, рукопашка ма? қашты. На тебе. Кесем өйстіп На қатты. тебе. На, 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 на. Соң ойнадық қатты. Ей, Екеуміз на дос тебе. болдық. Ой, Сосын байқаусызда өлтіріп алдым, байқаусызда өлтіріп алдым. Қаттырып қойсам, не жеймін енді. Міне, заттар ондай жақсы емес. Міне, шлем урон тиіпті, үстіне де урон тиіпті, жан бәрі кетіп қалыпты. Так. Достар, комментария, лайк, тіркеліп кетіңіздер. Қателіктерім болса, комментке жазып кетіңіздер. Лайк, тіркеліңіздер. Сау болыңыздар.